Мұхтар Әблязов пен Ильяс Храпуновтың ақша жымқырғаны туралы дәлелдер бар. Нью-Йорктың федералдық сотының судьясы Элисон Нейтон осындай қаулы шығарды. Бұл жайында Әділет министрлігі хабарлады. Оған сәйкес қашқын олигарх Әблязов БТА банкінен ұрлаған қаражатты жасанды компаниялардың лабиринт арқылы триадауға өткізіп келіпті. Одан әрі транзакциялар Америкадағы күйеу баласы кіші Храпуновтың басқаруындағы активтерге түскен. Жымқырылған қаржы жалған фирмаларға несие ретінде беріліпті. Қазір ақш соты триадаудың істі тоқтату жөніндегі талап арызын қабылдаудан бас тартқан. Енді процесс Нью-Йорк сотының алқабилер қарауына өткізіледі. Бірақ ковид шектеулеріне байланысты өтетін күні кейінірек белгіленеді. Талапкерлер соттың ұсынылған дәлелдемелерге мұқият назар аударғандығын жоғары бағалайды. Әблязов, Храпуновтар және олардың сыбайластары сот процесіне адал қатысудан бірнеше рет бас тартып, көптеген сот қаулыларын бұзғандығына және дәлелдемелердің бір бөлігін қасақана жойғандығына қарамастан, олардың құқық бұзушылық жасауға қатыстылығын растайтын құжаттардың көлемі жеткілікті. Талапкерлер бұл дәлелдемелерді Нью-Йорк алқабилер сотына ұсынуды асыға күтуде. 2017 жылы БТА банктың топ-менеджері Мұхтар Әблязов 20 жылға, ал 2018 жылы Виктор Храпунов 17 жылға, әйелі Лейла Храпунова 18 жылға сырттай сотталған. Бірақ олигархтар 2007 жылы Қазақстаннан қашып үлгерді. Алғашқысы қазір Францияда бас сауғалап жүрсе, соңғылары Австрияда деген ақпарат бар. Әблязов пен Храпунов бір-біріне құда. Олардың балалары Мадина мен Ильяс ерлі зайыпты. Тергеу құжаттарына сәйкес қос отбасынан Қазақстанға келген шығын шамамен $440 миллион құрайды.